әлемнен бірер ақпар бүгін арменияда оппозиция басшысы никол пашинянның жақтастары қайта шеруге шықты демонстранттар ереванның ішіндегі сонымен қатар әуежайға апаратын жолдарды жауып тастаған наразылық акциясын қайта жандануына парламенттің кеше пашинянды премьер министр етіп сайламауы түрткі болды шеру бейбіт түрде өтіп жатыр дегенмен әуежайға апаратын жолда көлік кептелісі түзіліп ол жерге полиция күштері тартылып жатыр кандидатурасын парламент құптамағаннан кейін пашинян өз жақтастарын азаматтық бағынбаушылық акциясын өткізуге шақырған еді ал армения үкіметінің жетекшісін тағайындау жөніндегі келесі дауыс беру процедурасы мамырдың сегізінде өтеді